Таисия пауэрлифтингпен 13 жасынан бер айналысады. Мұнан өзге музыкалық мектепте оқып, скрип аспабында еркін меңгеріпті. Жаттығу залына алғаш келген кезде бұл спорт түрінен жетістікке жетемін деп те ойламаған. Күнделікті жаттығу мен жеңіске деген жігердің нәтижесінде көптен күткен биікті бағындырды. Осыған дейінде бірнеше республикалық додалардан жүлдемен оралған жерлесіміз республикалық универсиадада топ жарды. Және осы жақында март айында осы бүкіл Қазақстанның жоғарғы оқу орны студенттерінің арасында Павлодар қаласында универсиада болды. Біздер осы Таисияны университет атынан жібердік. Сол жерде мынау ненің спорт чиновниктерінің көзіне түсіп Қазақстанның құрамасына ілінді. Сол мінекей осы біздің Таисияға бір сол мынау әлемдік деңгейге шығуға алғашқы қадам бір түрткі болған жайт деп ойлаймын. Таисия Дьяченкова университет ректоры Бауыржан Ерденбеков 2018-2019 оқу жылына бір жылдық тегін оқу грантын табыс етті. Ректорат тарапынан мұндай қолдаудың одан әрі жалғасатынын айтып, жеңімпаздың ата-анасы мен жаттықтырушыларына жылы лебізін жеткізді. Айта кету керек, Таисияның бұл әлем чемпионатындағы 4-ші мүмкіндігі. Осыған дейін 3 мәрте күміс жүлде алған ол, бұл жолы қалайда алтын медаль аламын деп мақсат қойыпты. Спасибо большое нашему университету. Университет ұжымына, ректоратқа, жаттықтырушыларыма алғысым шексіз. Олар мені әрқашан қолдап, жеңіске деген жігерімді жаныды. Еліміздің көк туын биікке көтеріліп, гимн шырқалған кезде менде ерекше сезім болды. Мұны сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Себебі мен бұл жеңісті ұзақ күттім. Таисия осыған дейін 17 мәрте ел чемпионы, 3 дүркін Азия чемпионы атанды. Сонымен қатар соңғы өткен Финляндияның Ванда қаласында әлем рекордын жаңартты. Есет Қанеев, Орынбасар Даукулов, Ақтөбе телеарнасы.